Тасбақа мен кенеге түлкі бір күн жолықты, қол алысып серттесіп, айнымас дос болыпты. Bir, iki, üç. Dostluk деген ұлы күш. Достығымыз мәңгіге, бірге айтамыз әнді де. Bir, iki, üç. Достық деген ұлы күш. Достығымыз мәңгіге, бірге айтамыз әнді де. Достық деген ұлы күш. Достығымыз мәңгіге, бірге айтамыз әнді де. Бұл не қапшы? Бұл не екен өзі? Мұны мен таптым. Бұл менікі. Деді түлкі қапшықты ала сала. Енді үшеуі қапшықта не бар екенін көруге асып. Бір уыс қана тар екен ғой. Тасбақа, бәрімізден жас үлкен сенсің. Ақылың да көп. Мынаны не істейміз? Ақылының расында да көп екендігін дәлелдегісі келген Тасбақа сауытына кіріп ұзақ ойланды. Бірақ онысынан түк те шықпады. Алайда кенеге керемет бір ой келді. Ал мен таптым. Тарыны жерге егіп, күзде орамыз. Астықты базарға сатып, ақшасын теңдей болып бөліп аламыз. Рас, жерге кейік, кене дұрыс айтады. Табылған ақыл. Мына жарды мен арқаммен тіреп жатпасам, құлап кетеді. Сендер еге беріңдер. Қу түлкі осылай деп жардың көлеңкесіне жайғасып алып ұйқыға кірісті. Ал енді Тасбақа мен кене жұмыла жұмысқа кірісті. Тасбақа тырнақтармен жер жыртып, кене тары септі. Ыстық күнде екеуі алыстан су тасып, егін суарды. Таң атқаннан күн батқанша тынбай еңбектенген Тасбақа мен кене еңбек түбі береке екендігіне сенді. Ал қу түлкі болса, жарды тіреп жатырмын деген сылтаумен күні бойы ұйқыдан көз ашпады. Түлкінің бұл қулығы көктегі күннің де ызасын келтірді. Сондықтан да ол біресе көлеңкені қашырып, біресе араны жіберіп, түлкінің әбден мазасын қашырды. İçer, Tazbaqa. Kışkıya oldu. Kene tart. Kışkıya oldu. Tart. Ыстық күнде екеуі алыстан су тасып, егін суарды. Тасбақа, суды жібер! Alakay su geldi. Alakay su. Тасбақа мен кене тарыны баптап күтіп, күн ұзақ торғайлардан қорып өсіріп шықты. Жайқалған тарыны көріп, екеуінің де көңілі толды. Жақсылап қайрап ал. Сен орасың, мен жинаймын. Жиналған астықты үшеуі ортаға алып бөлісуге келгенде түлкі тағы да қулыққа көшті. Ой,
Жарайсыңдар, достарым. Siz bu, biz bu, yeginimizni jiyip de aldık. Siz bu, biz bu. Kelingder, жарысайық. Жарысты кім olsa, бар астықты сол алсын. Кеттік. Налар кетіп қалды ме? Ой, өлтірдің. Ой, бұл кім? Бұл сен бісің? Сен қалайша бірінші келдің? Сен ал кеттік дегенде-ақ құйғытып отырып бір айналып шыққам. Мен сенен бұрын келіп қойғамын. Енді екеуі тасбақаны күтті. Ұзақ күтті. Ал тасбақа байғұс мәреге үшінші болып келетініне сенімді. Бұндай жарыстан үшінші орын алу дегенде жақсы емес пе? Сонда да төртінші болып қалмайын деп барын салды. Басын тауға да, тасқа да соғып, бет аузы әбден жараланған тасбақа мәреге әрең дегенде жетті әйтеуір. Міне, желаяқ досымыз тасбақа да келіп жетті. Ойбай-ау, тасбақа, түріңе болған? Тасбақам-ау, сұмдық-ау, сау тамтығын қалмапты ғой. Ойбай түке, құрысын сұрама. Жанына ерткен тазылары бар аңшылар мені ұстап алып, досың түлкі қайда? Айтқан едеп таяқтың астын алды. Сонда да досымсың ғой, айтпадым. Судан әрең қашып құтылдым. Олар соңымнан қуып келіп қалулары да мүмкін. Мұны естіген түлкі қорыққанын білдірмеуге тырысып, Сендер мені айыпқа бұйырмаңдар. Тазы тонымды жыртпай тұрғанымда сатайын. Тасбақа жан, кене, дос едіңдер ғой. Аншыға мені көрдім деп айтпаңдаршы. Ал мына асты сендерге қалсын. Мен зытайын. осылай деген түлкі қыр асып жоқ боп кетті. Ал жиналған астық арамдықтың мазағынан адалдықтың азабы артық деп тер төгіп еңбек еткен тасбақа мен кенеге қалыпты. Достық түбі адалдық екендігін шын түсінген екеуі бір-бірінен бөлінбей ұзақ өмір сүріп мақсат мұраттарына жеткен екендей.